Ассалауму алейкум, қадірменді көрермендер. ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Айша Жаскеленұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Еліміздің үш облысында қар жылдағы мөлшерден 50%-ға артық түскен, яғни көктемгі қар көшкінінің салдары қауіп төндірмейді деп айту қиын. Министр мырзалар бұл жөнінде не дейді? Бауыржан Шаяхмет біліп қайтты. Облыс әкімі аудан-ауданды аралап, әкімдердің есебін тыңдап, бірқатар тапсырмалар берді. Оралда 1971 жылғы ер азаматты алдымен басынан жарақаттап, тепкілеп, кейіннен тірілей өртеп жіберген екі қанішерге қатысты сот үкімі шықты. Ауыл шаруашылық министрлігі үкіметте баспасөз мәжілісін өткізіп, маңызды деген үш сұраққа жауап берді. Шенеуніктердің пікірінше, су тасқындарын болжау мүмкін емес. Белгілісі, еліміздің үш облысында қар жылдағы мөлшерден 50%-ға артық түскен. Тағыры белгілі болғандай, 300-ден астам Сібір жарасының анықталмаған мал қорымдары бойынша іздестіру шаралары жалғасып жатыр. Және ең басты, Конституцияның 26-шы бабы жерге қатысты емес еді шенеуліктер. Енді осы мәселелерді толығырақ ашып береміз. Сұрақтардың бірі тасыған суға қатысты болды. Соңғы жылдары ауылдар тасыған өзенмен ерген қар суының астында қалып, шығынға шырау үйреншікті жағдайға айналған. Батыс Қазақстанда да көктемді топан суды жылдағыдан ерте келеді деп күтіп отыр. Жайық, Шаған және Дерқыл өзендерінің бойындағы су басатын қауіпті аумақта 25 елді мекенде мыңдаған адам тұрып жатыр. Әбігер болатындай, биылғы қыста қатты аяз болмағанмен қар көп түсті. Су ресурстары комитетінің төрағасы Әбішевтің мәліметінше, Қазақстанда 45 су қоймасы апатты жағдайда. Оларды жөндеуге шамамен 66 миллиард теңге қажет. Су қоймалары дамбалардан келетін қауіп өз алдына, жиналған қардың суының өзі көптеген елді мекендерді алып кететіндей жағдай туындауы мүмкін. Запасы снега, запасы влаги. Қазгидрометтің мәліметінше орталық Қазақстанда қар мен ылғалдың көлемі орташа жылдық мөлшерден 30%-ға артық. Ал Шығыс Қазақстан, Алматы және Жамбыл облыстарында бұл көрсеткіш 50%-ға артық. Бірақ бұл қауіп бар деген сөз емес. Барлығы қардың еру жылдамдығына байланысты. Келесі сұрақ Сібір жарасына байланысты болды. Еске сала кетейік, өткен жылы маусым айының аяғына таман Қарағанды облысы Шиет ауданы Еркіндік ауылында Сібір жарасы пайда болып, ауылда карантин жарияланған. Ауру жұқтырды деген күдікпен 11 адам ауруханаға жатқызып, олардың екеуі қаза тапты. Сонымен қатар былтыр Павлодар облысы Ертіс ауданы Ұзынсу ауылында сойылған сиырдың етінен Сібір жарасының бациллалары табылған. Малды сою кезінде болған 3 тұрғын 8 шілде күні Сібір жарасы күдігімен жұқпалы аурулар ауруханасына жеткізілді. Ал Ауыл шаруашылығы министрлігінің шенеуніктері анықталмаған мал қорымдары әлі де іздестіріліп жатыр дейді. Согласно кадастру на территории республики имеется 2000. Сібір жарасы мәселесі ерекше бақылауда. Бүгінде аталған індетке қарсы ветеринарлық препараттардың республикалық қоры жеткілікті көлемде. Сонымен қатар түйнеме ауруы бойынша мал қорымдарын қоршау мен оларға тиісті белгі орнату шаралары мақсатты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазақстан аумағында 2608 мал қорымы бар. Оның ішінде 2248-нің орны белгілі. Қазіргі кезде анықталмаған мал қорымдары бойынша іздестіру шаралары жалғасуда. Және ең көп талқыға түскен сұрақ жерге байланысты болды. Билік жобасына сәйкес 26-шы баптағы Қазақстан азаматы заңды жолмен иеленген кез келген мүлік жеке меншікке ала алады деген сөйлемдегі Қазақстан азаматы сөзін әркім деп өзгерту көзделген. Әлеуметтік желіде қарсылық білдірушілер, егер үкімет жобасындағы әркім сөзі конституцияға енгізіліп кетсе, ауыл шаруашылығы жерлері шетелдіктердің жеке меншігіне сатылып кетуі мүмкін деп қауіптенеді. Ал Қазақстанның билік өкілдері болса, конституцияның 26-шы бабына енгізілмек өзгертулер елде меншік құқығын нығайтып, экономикаға оң әсер ететіндігіне тұрғындарды сендіргісі келеді. Надо сказать, в свою очередь, сохранены положения пункта 3 данной статьи. Конституцияның 26-шы бабы жерге қатысты емес. Жер кодексінде де шетелдіктердің жер алмауына бірнеше тыйым салынған. Ал кейбір заңгерлер 26-шы баптағы Қазақстан азаматы деген сөзді әркім деп өзгерткенімен, қазірге дейін орныққан заңдық ұғым өзгермейді дейді. Өйткені жер мәселесі конституцияның 6-шы бабымен, жер кодексімен, басқа да заңдармен реттеледі. Яғни бұл бұрыннан бар кепілдікті нақтылау ғана. Бір қызығы, Шығыс Еуропадағы кей мемлекеттер мен бұрынғы постсоветтік елдердің көпшілігінде шетел азаматтары мен азаматтығы жоқ тұлғаларға мүлік құқығына қатысты кейбір шектеулер қойылған. Бауыржан Шаяхмет, Ғанизат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
12 жыл бұрын елбасының арнай тапсырмасына сәйкес әрбір ауыл, аудан, қалалардың әкімдері жыл бойынша атқарған жұмыстарына байланысты есеп беретін баршаға мәлім. 1928 жылы негізі қаланған Қаратөбе ауданының әкімі өткен 2016 жылы атқарылған істерін Бұқара халыққа баяндады. Асхат Берлешұлының қорытындысы есебін тыңдауға аудан тұрғындарымен бірге өңір басшысы Алтай Сейдірұлы түрлі басқарма басшылары арнай табан тіреген болатын. Өткен 2016 жылы Қаратөбе ауданында қандай істер атқарылды? Аталған ауданда мемлекеттік бағдарламалардың орындалу қандай деңгейде? Аудан әкімінің жұмысына Бұқара халық не дейді? Осы және өзге де сауалдар туралы толығырақ арна тілшісінің репортажында. Өнер мен мәдениеттің ордасы саналатын Қаратөбе өңірінде талай өнерпаздар түлеп шыққандығы тарихтан белгілі. Мұхит пен күй атасы Құрманғазының ұстазы Ұзақ Күйшінің отан екендігі баршаға мәлім. Аудан орталығында орын тепкен мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көрген Зәулім ғимаратта Қаратөбе өңірінің әкімі өткен 2016 жылы атқарылған істері турасында Бұқара халық пен облыс басшысының алдында есеп берді. 16,000 тұрғыны бар өңірдің бюджеті өткен жылы 3,150,000,000 қаражатты құраған. Сонымен қатар аудан әкімі құрылыс саласында атқарылып жатқан жұмыстарын да жіпке тізді. Қаратөбе ауылындағы Маметова, Абай, Жұмақаев көшелерінде коммуникациялық желілер құрылысы жұмыстары орындалып, нәтижесінде 90,000 жуық жер телімі берілген. Қоскөл, Ақтайсай, Алакөл, Дайынөткел, Ханкөл, Ұшана, Төлен ауылдарындағы әлеуметтік нысандарды газдандыру жұмыстарының жобалық сметалық құжаттары сараптамадан өтуде. Қазіргі таңда Қаратөбе ауылындағы 7-1 шақырым заманауи үлгіге сай көшелерді жарықтандыру құрылысы жүргізілуде, пайдалануға наурыз айында беріледі. Бұл ауылымыздың сәнін келтіріп, одан әрі ажарландыратын жоба болмақ. Аудан тұрғындарының өз қаражатын есебінен өткен жылы 1349 шаршы метр 13 пәтер пайдалануға берілді. Облысымыздағы жолдардың жағдайы сын көтермейді. Бүгінде өңір деңгейіндегі тас жолдардың бар болғаны 26% жібі түзу жөндеу көрген. Аудан басшысы аталған мәселе бойынша Қаратөбе ауданында 200 шақырымнан астам жолды орташа жөндеу және күтіп ұстау жұмыстарына байланысты мемлекеттік сатып алу конкурстарына қатысып бірқатар жұмыстардың қолға алынғандығын атап өтті. Сондай ақ әкімнің сөзіне сенсек, кәсіпкерлерді қолдау бағытында ауданда атқарылған шаруалар аз емес көрінеді. Аудан көлемінде түрлі бағдарламалар бойынша несие субсидиялар алып қарқынды жұмыс жүргізілуде. Атап айтсақ, ауданда сатып алды Еркебай, Мөлдір, Әлібек, Ақпас, Аманбол, Қоржын, Думан шаруа қожалықтары асыл тұқымды ірі қара, асыл тұқымды айғыр, қой мал бастарын сатып алып кәсіптерін кеңейтуде. Сыбаға бағдарлама бойынша 721 бас мүйізді ірі қара, құлан бағдарлама бойынша 44 бас жылқы, алтын асық бағдарлама бойынша 212 бас қой малын сатып алып отыр. Тіршіліктің көзі саналатын ауызсу мәселесі аталған ауданды айналып өтпеді. 22 елді мекені бар Қаратөбеде 10 ауылдың тұрғындары оқшауланған су құбырлары арқылы таза сумен қамтылған. Ал қалған 10 елді мекен жер асты суларын пайдаланып отыр. 2 ауыл аймақтың 1200-ден астам тұрғыны ауыз сулары тасымалдау арқылы жеткізіледі екен. Биыл Қаратөбеден су қоры көзінен Шана ауылына дейінгі 5 елді мекенді сумен қамтитын құрылыс жобасы басталады. Жалпы жоба құны 960 миллион теңге құрайды. Осы жылға 187 миллион 897 мың теңге қаражат бөлінген болатын. Осы ретте аудан халқының ұсынысы ескере отырып, осы жобаға қомақты қаржы бөлуге ықпал еткеніңіз үшін аудан тұрғындарының атынан Алтай Сейдірұлы өзіңізге рахметімізді айтамыз. Кездесу барысында аудан ақсақалдары мен өңір жастары өз ойларымен бөлісті. Елбасының тапсырмаларын тарқатып, жолдаудың да маңыздылығын атап өтті. Елбасымыз айтады, ауылдың гүлденуі ол елдің гүлденуі. Ауылымыз гүлденіп келеді, дамып келеді. Ауылға келген сайын бір марқайып қуанып қаламын. Жасалып жатқан істер өте көп. Мысалға айтып өтетін болсақ, инфрақұрылымның негізгі күретамыры ол облысқа қатынайтын жол. Оның жөнделгенін барлығымыз білеміз. Жылдар бойы жол машақатын тартқан халық енді айнадай тас жолдың игілігін көріп жатыр. Одан басқа тіршіліктің қайнар көзі ол мөлдір су. Қаратөбенің суының мөлдірлігіне, тазалығына ешкімнің күмәні жоқ, барлығы біледі. Ал енді сол мөлдір судың игілігін ауыл халқы үйінен шықпай-ақ пайдаланып отыр. Өңір басшысы жалынды жастардың пікіріне ризашылығын білдірді. Әркім қолынан іс келетін адам өз жұмысын тапса, болды. Оған кедергі жасамаса болды.
Ал сол кедерги болмоо биздин міндет. Кедерги болдырмоо. Қазір қанша жастар өзінің жұмысын ашып отыр. Өз ісін, көзін тауып, соны елге жақсы жағынан атып шығып жүрген жастар көп. Сондай мүмкіндік бар. Аудан мен ауыл тұрғындарының пікірін тыңдаған облыс басшысы жыл сайын қойылатын сұрақтар мен мәселелердің өзгергендігін баса айтып өтті. Сонымен қоса елбасының жолдауын сарапқа салып, ел үшін істелетін жұмыстарды да баяндап берді. Қазақ елі мәңгілік ел, сол 30 дамыған елдің қатарында болуымыз керек. Әрине, бұл оңай шаруа емес, бірақ қолдан келетін шаруа. Егер бәріміз бірігіп атқарсақ, жаңағыдай мұхтар сияқты жастар оқып келіп, мен элитамын, сен элита емессің деп бөліспей, өзінің жұмысын орнында жақсылап тұрып істейтін болса, біз әрине жетеміз. Әйтпесе біз артта қалып қоямыз мүмкін. Бір ауданның мысал ретінде айтатын болсақ, қазір көрдіңіздер қандай оң жетістіктерге жетіп отырмыз. Бір цифрларды айтатын болсақ, жаңа мен мына жерде құжаттарыма қарап жазып отырдым, ауыл шаруашылығы өнімділігі 10% артты, ет өнімі 6% көбейді, мал басы да өскенін көріп отырмыз. Ауыл шаруашылығы өңдеу өндірісі 37% асты. Жұмыс орындары 18% көп ашылды. Облыс әкімі кездесу соңында Қаратөбе ауданында қолға алынған жұмыстарға оң баға беріп, елбасының тапсырмаларын тыңғылықты орындауды тапсырды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, арнайы ТДК ақ-42 телеарнасы үшін Қаратөбе ауданынан. Тақырыптан алыстамаймыз. Сырым ауданының әкімі де өткен жылды қорытындылады. Облыс орталығының оңтүстік шығысында орналасқан ауданда ауыл шаруашылығы кеңінен қанат жайған екен. Аталмыш сала бойынша өткен жылы өндірістің көлемі 7 миллиардтан асып жығылды, дейді аудан әкімі. Абат Шыныбекісің сөзіне сенсек, шағын кәсіпкерлік саласындағы аудан бюджетіне 53 миллион теңге салық түскен. Сырым ауданында мемлекеттік бағдарламалардың аяқ алысығандай, сырымдықтардың қандай мәселе толғандырады? Осы және өзге де сауалдарды толығырақ арна тілшісі жалғастырып берсін. Сырым ауданының әкімі аудан орталығында орналасқан мәдениет үйінде 2016 жылды қорытындылады. Жиынға облыс әкімі бастаған түрлі мекеме басшылары мен ауыл тұрғындары қатысқан болатын. Әкім өз есебінде мемлекеттік бағдарламалардың аяқ алысын баяндап, әлеуметтік нысандар мен бизнес, ауыл шаруашылығы, жол, газдандыру мәселесін жіпке тізді. 183 шаруа қожалықтары мен ауыл шаруашылық өндірістік кооперативтеріміз агробизнес бағдарламасы шеңберінде 18 түрі бойынша субсидияланды. Өткен жылы шаруашылықтарымызға мал шаруашылығында 356,4 миллион теңгеге, егін шаруашылығында 18,2 миллион теңгеге демеу қаржы төленсе, ауыл шаруашылық техникалары мен жабдықтарын алған субъектілерге 126 миллион теңгенің инвест субсидиясы төленді. Аудандың шағын және орта кәсіпкерлік саласында көрсетілген қызмет пен өндіріс көлемі 5,8 миллиард теңгені құрап, есептік кезеңдерін салыстырғанда 22,4% артып отыр. Аудан әкімінің есебін тыңдаған Бұқара халық ауыл аймақты толғандырған маңызды мәселелерін айтып, облыс басшысын құлақтандырды. Қойылған сұрақтар барысында елбасы биылғы жолдауында айқындаған кәсіптік білім беру, мектепке күрделі жөндеу жүргізу сынды мәселелер тұрғындар тарапынан көтерілді. Сонымен қатар аудан ақсақалдары да елді толғандырған мәселелерді баяндады. Қоғамдық кеңестегі мәселелер, азаматтық кеңес, қоғамдық кеңес, ардагерлер жаңағы ұйымы, ал осы ұйымдар бізді жұмыс жасамайды. Ал аудан әкімі Есен Қарияның сынына былай деп жауап берді. Қоғамдық ұйымдар мәселесі жөнінде жаңа айтып өттім. Қаржы мәселесі бөлінген жатқанын айтып өттім. Қай қоғамдық ұйым жұмыс істеп жатыр деп айтсаңыз, арасында айтыңыз. Бірақ осы қоғамдық ұйымдардың барлығы да ауданда қазіргі таңда өз нәтижесін беріп жатыр. Жастар бойынша, жастар саясатында Нұршуақ қоғамдық бірлестігі бұл облыста Қарал қаласында бар осындай қоғамдық ұйым. И облыста аудандардың ішінде бізде бар. Бұл мүгедек балаларды өмірге бейімдеу жөніндегі орталық. Аудан жастары болса, әкімнің есебіне оң баға беріп, Сырым Батырдың ескерткішін жаңартуды өтініп, Наурыз мейрамын жандандыруды ұсынды. Бірақ бір таңғалатын осы қазақ тарихында батырларға қойылған ескерткіштер көп, соның ішінде Сырым мекендегі жаяу жүрген батыр. Соны енді ойлаймыз, осы Сырымның ескерткішін жаңартатын уақыт келген сияқты. Жыраулар айтады ғой, тарланды талтайтып мініп, ақырып теңдік сұраған батыр деп. Сол Сырымның сондай бейнесін көргіміз келеді біздер. Осы тұлпар талтайтып мініп, ақырып теңдік сұрап тұрған бір айбарлы мүсінін өзінің ерлігін, еркіндігін, табиғаты құйылған бір ауданға жаңа мүсін керек деп ойлаймын. Облыс әкімі Алтай Көлгінов Наурыз мейрамына қатысты ұсынысты қолдайтындығын жеткізді. Ескерткішті айтып жатсың,
жаяу жүрөт, жаяу жүргөн жок. Биздин маслихаттын касында отур батыр атта. Көрүңүздөрбү кандай аты бар, мыкты. Бар ондай. Энди мына жерде жасоо керек десе, аны көрөйүн энди карап. Бәрін қатырам деп айтпаймын, бірақ енді жасау керек оңыз, енді келсем. Не үшін қойды дейсін, қаражаттың жоқтығынан қойды қойын, бірақ Сырым Батырдың құрметіне ескерткіш қойды, мүмкін атына ақша жетпей қалған шығар. Енді болды ғой енді. Жағдай көрдіңіз ғой, әртүрлі болды. Көрейік оны ойлан, жоспарға бекітіп, оны бірінші не істеу керек. Бірінші эскизін шығару керек. Бізде бар ғой мастерлар. Биыл көрдіңіздер ғой, былтыр Құрманғазы мен Динаға ол да үлкен конкурстан өтті, мәдениет министрлігімен келісілді. Тағы да бір қатар ескерткіш бар қоятын. Махамбет, Исатай батырлар, оларды да сұрап отыр халық. Оларға да ат мінгізуіміз керек, ескерткіш қою керек. Енді ұрпағымыз ғой. Соның бәрін жоспарға бекітейік. Ол дұрыс, ол керек, себебі ол біздің тарихымыз. Заман деген зымырап өтіп барады, мен биыл 275 жыл болды. 275 жыл алдын ата-бабамыз аңсаған, мен қазір біз жетіп отырмыз. Өңір басшысы аудан әкімінің есебінде қойылған сауалдардың әрқайсына жеке-жеке жауап беріп, сонымен қоса Сырым ауданының әкімі Абат Шыныбековтің атқарған жұмысына оң баға берді. Өткен жылы мерейлі жыл болды. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығын барлығымыз атап өттік. Көптеген іс-шаралар өткіздік. Ол тек қана той емес, жұмыспен көрсетті. Қазақстан бойынша мемлекетіміздің жасап жатқан жетістігін барлығыңыз көріп отырсыздар. Қазір теледидар бар, бұқаралық ақпарат құралдары белсенді жеткізіп отыр, уақытылы жеткізіп отыр. Қазақстанның қай дәрежеге жеткенін бәріміз көріп отырмыз. Жаңа мен Сырым Батырды айтып жатырмын. Сырым Батыр не үшін күресті кезінде? Биыл енді Батырдың 275 жылдығы. Алаш партиясы не үшін құрылды? Бір ғасыр болды биылға. 100 жыл толды. Жаңа мұражайға да бекерге барып жатқан жоқпыз. Екі жарым сағатқа созылған жиыннан соң облыс әкімі аудан тұрғындарын қабылдады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабар, ТДК Ақ-Рега телеарнасы. Өңір басшысы Сырым ауданына арнайы іссапармен табан тіреді. Алтай Сейдірұлы Жымпиты ауылында 2002 жылы Сырым Датұлының 260 жылдығына орай ашылған мұражайдың жұмысымен танысты. Сондай-ақ аудан орталығындағы орын тепкен Алаш мұражайына да аралаған болатын. Аудан аумағында орналасқан музейдің тұрмыс тіршілігі мен мұң-мұқтажы жайында толығырақ арна тілшісі баяндап береді. Сырым елі үшін ағымдағы жылы тарихи датыларға толы болмақ. Батырдың елінде орын тепкен мұражай 2002 жылы ашылған. Ал 2004 жылдан бастап Сырым Датұлы атындағы мұражай облыстық тарихи өлкетану музейінің филиалы ретінде белгіленіп, бүгінге дейін жұмыс жасап келеді. Аталмыш мұражайдың өзінде 2000-ға жуық экспонаттар бар. Сонымен қоса музей археология, табиғат және экология, мәдениет пен өнер, ардагер залдарын қамтыпты. Алайда тарихты түгендеп жүрген бұл мекеменің бүгінде жеке дара ғимараты жоқ. Биылғы жылы енді еліміз бойынша өте тарихи маңызды оқиғаларға толы жыл болмақ. Солардың ішінде Жаһанша Досмұхамбеттің туғанына 130 жыл, Алаш қозғалысы мен партиясына, Алаш үкіметіне 100 жыл, сол секілді одан да бұрын Сырым Датұлының туғанына 275 жыл толмақ. Сондықтан да биыл біздің ауданымыз үшін мәдени көпшілік шараларға толы жыл болмақ. Сондықтан да біздің қазіргі таңда музейге қатысты ең бірден бір мәселе ол ғимарат мәселесі болып отыр. Жымпитыдағы Алаш мұражайы Алаш қозғалысына арналған еліміздегі жалғыз мұражай. Бұл орын негізінен Күнбатыс Алашорда үкіметінің тарихы мен қайраткерлерінің саяси жұмыстары, шығармашылығы туралы деректерді қамтиды. Мұражайдың жұмысымен танысқан өңір басшысына аталмыш мекеменің қызметкерлері мұражайға жөндеу жұмыстарының керек екендігін атап өтті. 275 жылғы тарихи жол ғой. Жасай музей. Жаңадан ғимарат. Әзде бір қалпына келтіретін деп алып болса кетіп өз алдына. Мынау енді бейімделген болып тұр ғой екінші. Өз алдына арнайы ғимарат жасап 275 жылдыққа ретіне қалпына келтіріп қойып. Алаш орданың 100 жылдығы бар. Ол музей реттеп қалпына келтірейік. Сырым Батырдың өз алдына бір мұражайын ашайық. Өңір басшысының назарына ұсынылған мәселе оң шешімін тауып, жақын арада мұражайдың реставрация жұмыстары қолға алынбақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабров, ТДК Ақ-Рега телеарнасы. Биылғы жылдан бастап ауыл шаруашылығы кооперативтерін дамыту мақсатында мал шаруашылығы өнімдерін субсидиялаудың жаңа бағыттары қарастырылған. Өңірімізде де бұл бағытта атқарылған жұмыстар аз емес. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында 200-ден астам отбасы несие алып, өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Облыста агроөнеркәсіп кешенінің өнімдері өндірісінің көлемдерін арттыру бағытында тағы қандай жұмыстар қолға алынғанын сюжеттен білейік.
Мемлекет башысы биылғы жолдауында үкімет пен облыс әкімдеріне 5 жыл ішінде 500 мыңнан астам жеке үй шаруашылықтары мен шағын фермерлерді кооперативтерге тартуға мүмкіндік беретін жағдай жасау туралы тапсырма берген болатын. Осы орайда биылғы жылдан бастап 2017-2021 жылдары агроөнеркәсіп кешенін дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарлама шеңберінде ауыл шаруашылығы кооперативтерін дамыту үшін мал шаруашылығы өнімдерін субсидиялаудың жаңа бағыттары қарастырылған. Біріншіден, 2015 жылы республикада 675 мыңнан астам адам жеке қосалқы шаруашылықпен айналысады. Бұл адам ресурстарын ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруге, жұмылдыруға зор мүмкіншілік береді. Екіншіден, қосалқы шаруашылықта да сүт және ет өнімдерінің 70-80% өндіріледі. Осылардың салдарынан ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу кәсіпорындарының бүгінгі күні жүктелуі шама орташа алғанда 60%-ға жүктеліп отыр. Облысқа келер болсақ, бүгінгі таңда аймақ бойынша Ақжайық, Қасталов, Сырым аудандарында 3 ауыл шаруашылығы кооперативтері құрылса, ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының Батыс Қазақстан облысындағы филиалы арқылы 222 отбасы несие алып, ірі қара мал санын көбейтіп жұмыстануда. Биылғы жылдың сәуіріне дейін 9 ауыл шаруашылығы кооперативін құру жоспарда бар. Облысымызда 2016 жылы және 2017 жылдың бірінші сәуіріне дейін 9 ауыл шаруашылығы кооперативі, 261 мал бордақылау алаңдары, 2 сүт қабылдау пункті, 7 мал сою пункті және 7 мал сою пунктіні жабдықтау жоспарланды. Оның сыртында 8 рефрижераторлар сатып алу керек еді. Бұдан әрі ағымдағы жылдың 1 сәуірінен 90-ға дейін 12 ауыл шаруашылығы кооперативі, 505 мал бордақылау алаңдары, 1 сүт қабылдау пункті, 8 мал сою пункті жабдықтау жоспарланған. Аталмыш жоспар аясындағы шаралар ауылдық елді мекендерге несие беру арқылы халықты жұмыспен қамту және кәсіпкерлікті дамытуға ықпалын тигізері сөзсіз. Айдана Мауленқызы, Айбулат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК ХРК телеарнасы. Қадірменді көрермен назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасы, ендеше арнамызбен бірге болыңыздар. Лукашенко Путинді сыбап тастаған соң екі ел арасында сызат түсті. Ақпанның ішінде Минскідегі президентпен болған үлкен әңгімеде Беларусь президенті Александр Лукашенко Ресейдің ұсынып отырған саясатын әбден сынады. 7 сағат 21 минутқа созылған баспасөз мәслихатында Ресей мен оның президенті Владимир Путинге бауырлас елдің басшысы тарапынан көп өкпе айтылды. Либералды клубының зерттеулер жөніндегі директор Евгений Прейгерман BBC-ге берген түсініктемесінде былай дейді: «Мына жағдай бұрынғыларға қарағанда әлде қада күрделі, хәм жағымсыз. Бұрынғыларды да оңай болмаған, бірақ мынаның салдары ауыр болуы мүмкін. Екі тарапта біріне бірі дес берер емес. Өз құнын көтеру кез келген дипломатияға тән құбылыс. Лукашенко әрдайым кесіп пішіп айтқанды, мәселенің қысымын көтеріп жеткізгенді жөн көреді. Кремльде қарап қалған жоқ, кімді кім асырап отырғанын еске салды. Көрдіңіз бе, дау жария түрге ұласты. Әзірге анау айтқандай қауіп көріп тұрғаным жоқ. Ресей мен Беларусьтегі кейбір қиялылар екі елге соғыс бұлтын төндіріп қойды. Егер жағдай соған қарай ойысса, бұдан екі тарапта оңбай ұтылады», дейді Евгений Прейгерман. Беларусьтің либералды демократиялық партиясының өкілі Олег Гайдукевич шындық Лукашенконың жағында деп есептейді. Теке тірес қақтығысқа ұласпайды. Неге? Өйткені Лукашенко шындықты айтып отыр. Ол біздің Ресей мен арадағы байланыста ешқандай бақай есепке бармайтынымызды ескертті. Біз барлық міндеттемелерді орындап жүрміз. Ресей президенті мұны дұрыс түсінуі керек, дейді Гайдукевич. Лукашенконың айтқанына Путиннің көне қоюы екі талай. Ол да шындық мен жақта деп есептейді. Егер Ресей президенті Беларусь басшысын тізеге салып жуатсам деп шешсе не болмақ? Онда бауырлас екі елдің арасын жалғап тұрған көпірді өрт шалуы мүмкін, деп жазады басылым. Аты шулы бандалық топтың 15 мүшесі қамаудан әзір шықпайтын болды. Мұнай ұрлығына қатысты айыпталғандарды қамау мерзімі ұзартылды. Бұл ақпаратты Ақтөбе облыстық сотының баспасөз қызметі растады. Еркін ізбасар бастаған 15 күдіктіні қамау уақыты 7 наурызға дейін ұзартылған. Қамалғандар арасында Ақтөбе, Маңғыстау облыстары тұрғындарынан өзге Ресейдің Орынбор облысының және Алматыда тұратын Беларусь елінің азаматы да бар. Бұл іс бойынша барлығы 20 адам ұсталған болатын. Естеріңізге салсақ, 2016 жылы 1990-ның басында еліміздің бірнеше аймағында мұнай өнімдерінің ұрлаумен айналысқан деген күдікке ілінген топ мүшелерін ұстау операциясы жүргізілген еді. Бірінші топ мүгедегі Еркін Ізбасаров пен оның серіктестеріне қылмыстық кодекстің мұнай және мұнай өнімдерін қылмыстық топ құрамында заңсыз иелену, өткізу, сақтау, қайта өңдеу және ұйымдасқан топ қылмыстық ұйым құру деген баптар бойынша айыптар тағылған. Үш
Жан түршігерлік өлім оқиғасы. Оралда екі қаныпезер 1971 жылға ер азаматты аяусыз өлтірген. Олар марқұмды алдымен басынан жарақаттап, тепкілеп, кейіннен тірілей өртеп жіберіпті. Жаға ұстатар оқиғадан соң қылмыскерлер ұсталғанмен кейін олардың бірі қашуға дәрекет білдірген. Бүгін Батыс Қазақстан облыстық аудан аралық мамандандырылған сотта оларға үкім шықты. Толығырақ келесі сюжеттен білейік. Барлығы өткен жылдың 22 тамызында басталған. Орал шахарының орталығында орналасқан дүкен маңында Калашников пен оның оги әкесі Хватов, марқұм Иманов пен кикілжінге келіп қалыпты. Калашниковтың анасы Людмила Калашниковаға тіл тигізді деген себеппен бұл екеуі Имановты жазаламақ болған. Ертесіне олар марқұмды үйіне іздеп барып, жұмысқа ойларын іске асырыпты. Сыртта дубленканың үстінде ұйықтап жатқан Имановты ұрып түйіп, өзі басы жарылған. Экспертиза бойынша 5 сантиметр басында жарақат бар, басы айылып біткен немен. Ұйықтап жатқан адамды ұрып-ұрып теуіп етті, екі жақтан қолынан көтеріп, ашық тұрған сарайға кіргізеді. Оның ішінде жаңағы шөлмектер, судың шөлмектері, 5 литрлік судың шөлмектері жатады. Ар жағында бір тоннадай көмір жатады. Соны бер жағынан жатқызады да, үстінен бензинді құйып, бензин емес жаңағы нефтепродукт деп тұр ғой енді, мұнай өнімдері. Мұнай өнімдерін үстіне құятты, тірдей өртеп, сыртынан панельмен жоқ кетеді. Жан түршігерлік өлім себепкерлерінің бірі небары 22 жасар Калашников бұрындары да 3 рет сотты болыпты. Өге әкесімен бірге атқарған қылмыстық істеріне үкім шығаруға бұл жолы алқабилер кеңесі өз септігін тегізді. Айта кетелік, бұл алқабилердің қатысуымен өткен биылғы жылдың алғашқы сот отырысы. 21 адам жинап, ішінен таңдап 12 алқабиді жинадық. Алқабилер туралы заңға сәйкес әр жылдың 90 айында жергілікті акиматқа қарасты список жаңағы тізімін жасау керек. Сол тізімге байланысты біз шақырамыз. Сонымен қаныпезер қылмыскерлерге шыққан сот үкімі бойынша Алексей Хватов қатаң режимдегі түзету колониясында 18 жыл уақытын өткізсе, ал Алексей Калашников жалпылай алғанда 20 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол да жазасын қатаң режимдегі колонияда өтейтін болады. У меня есть интервью. Незаконно. Прокурор действует. Нарушение. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы. Лайықтықтың тағы бір түрі анықталды. Жиһаз жасап беремін деп елдің сеніміне кіріп, алдын ала жарты ақысын алып, табанын жалтартып жүрген қылмыскерлер қолға түсті. 1988 жылғы туылған Игорь Солодовников есімді алаяқтың алдауына арбанған тұрғындар саны бүгінде 20-ға таяп қалған. Ол ОЛХ жарнама агенттігіне хабарландыру беріп, хабарландыру бойынша хабарласқан тұрғындардың үйіне келіп, тапсырыс берушілердің жиһазға ұсынысымен қоса тауардың жарты ақысын жинап алып отырған. Осындай алаяқтықтың арқасында бүгінгі күнде қылмыскер 17 тұрғыннан 1 миллионның үстінде қаржы жинаған. Онымен қоса тәртіп сақшыларының айтуынша Солодовников сан соқтырып кеткен қалалықтар қатары күннен күнге арту үстінде. Аталған қылмыс Қазақстан Республикасы қылмыс кодексінің 190 бабының бірінші бөліміне сәйкес, яғни алаяқты фактісіне орай 15 эпизодпен қаралып, сотқа дейінгі тергеу амалдар жүргізіліп жатыр. Осыған орай облыс пен қала тұрғындары немесе азаматтар осы есімі аталған яғни Солодовниктің құрығына түсіп қалғандар болса, алданғандар болса, тікелей 102 номеріне хабарласуларын сұраймыз, қоңырау шалуын сұраймыз, немесе бірден ішкі істер басқармасына хабарласып келулерін сұраймыз. Бейнебақылау камерасы қойылмаған аулалар мен есіктерінде арнайы құлы орнатылмаған подъезі бар тұрғын үйлер ұрлық жасаушылар үшін қолайлы орын болып тұр. Себебі бақылау камерасының жоқтығын білген ұрылар көпқабатты баспананың подъезіне емін еркін кіріп, пәтер тонауды бастайтын көрінеді. Ал ондай жағдайда полиция қызметкерлеріне ұрлық жасаған адамды ұстауда қиындық туғызуда. Себебі тұрғын үйдің ауласы жарықтандырылмаған, камера да жоқ. Осының салдарынан кейбір құқық бұзушылықтардың әшкерілеу үшін бірнеше ай уақыт кетіп қалады, дейді құқық қорғаушылар. Үй иелерінің жоқтығын пайдаланып, пәтер тонауымен айналысып жүрген ұрылармен қалай күресеміз? Арна тілшісі біліп қайтты.
Полиция қызметкерлері көрсеткен ақпаратқа көз жүгіртсек, пәтер тонумен алсатын ұрыларында кәдімгі жұмыс графигі бар екен. Олар көбіне таңғы 9-дан кешке 6-ға дейінгі уақытта жұмыстарына кіріседі, яғни үйде ешкімнің жоғын пайдаланады. Екіншіден сағат түнгі 2-ден таңғы 7-ге дейінгі аралықта қимылдайды. Бұл енді түн тыныштығы мен қараңғылығын пайдаланғандары. Осыны ескерген құқық қорғау органдарының қызметкерлері қала тұрғындарын мұқият болуға шақырады және әр үйдің ауласына, подъездіне камера қою ісін жеделдету керек десті. Талдау нәтижелері көрсеткенде ұрлық оқиғалары күндіз көп қабатты тұрғын үйлерде жиі болса, керісінше түнде жеке секторларда жиі болады. Сондықтан ұрлықтың алдын алу үшін әр тұрғын өзін қауіпсіз сезіну үшін аулаларды жарықтандыруды қолға алу керек. Және подъездерге камера орнату ісін тездетіңдер. Тұрғындар өз қауіпсіздіктері үшін осыған келіседі деп ойлаймын. Бүгінде Орал қаласында 6909 подъезд бар. Осылардың ішінде 3792 подъездге құпия сөздері бар есіктер қойылған. 1234 подъездге камера қойылған. Ал тұрғын үй аулаларының 246-сында ғана бейне камера бар екен. Қаладағы көп қабатты тұрғын үйлердің аулаларының жарықтандырылмауы мен камералардың орнатылмауы ұрлық жасаушылар үшін өте қолайлы болып тұрған көрінеді. Соның ішінде жеке секторлардағы машина ұрлығына көшелердің қараңғы болуы себеп болатын көрінеді. Біз бүгін тұрғын үйлердің ауласындағы көп қабатты үйлердің подъездерінде болатын ұрлық оқиғалардың алдын алуға арналған жиын өткіздік. Жиынға құқық қорғау саласы мамандары мен пәтер иелері кооперативтері жиналды. 2016 жылдың қорытындысы бойынша подъездерде 131 ұрлық тіркелді. Бұлардың алдын алу мақсатында камералар орнату жолдарын қарастырып жатырмыз. Көп қабатты тұрғын үйлерде пәтер ұрлығы көп болады, ал жеке секторларда машина ұрлығы жиі тіркелетін көрінеді. Құқық қорғау органдарының мамандары әр тұрғынға мұқият болуды тапсырды. Үйді қараусыз қалдырмаған абзал. Немесе пәтер иелері кооперативтермен келісіп, подъездерге, аулаларға камера орнату қажет. Бұл бағытта Қазақтелеком акционерлік қоғамының бұлтты бейнебақылау жобасы сәуір айынан бастап енгізілмекші. Қазіргі камералардың сапасы өте жоғары, тіпті қараңғы көшеге қойылған камераның өзінен бұзақының бет-жүзін анық байқауға болады, дейді полиция қызметкерлері. Қаладағы қауіпсіздікті сақтау мақсатында көшелерге камералар орнатуды жалғастыра береміз. Соның ішінде дер көзі сашаған секілді жеке сектордағы тұрғындардың қауіпсіздігін де ескеруіміз керек. Бүгінде Деркөл ауылында 10 камера бар. Сашаған кентінде де солай. Жалпы қаладағы әр учаскеде 10 камерадан бар. Біреудің жиған тергенін қолдығылудан жасқанбайтын бұзақылар жазадан құтылмайды. Халықтың тыныштығын алғандар міндетті түрде жазаға тартылсын, деді қала прокуроры Айдын Рашидов. Жанат Көшкінбай, Махамбет Хансултанов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Жақындарыңызға сыйлық тарту ету немесе қажетті тұрмыстық техникаға қол жеткізу үшін Мечта электроника және тұрмыстық техника дүкені 3 күн бойы жаппай сатылым науқанын жариялайды. Қала тұрғындары мен қонақтары төмендетілген бағамен барлық тауарларға қол жеткізу мүмкіндігіне ие. Ендеше асыққандарыңыз абзал болар. Мечта электроника және тұрмыстық дүкені бұрыннан бері сапалы әрі сәтті тауарлардың мекеніне айналған. Соңғы модельді ұялы телефондар, кең экранды теледидарлар, сыйымды тоңазытқыш пен кір жуу машиналары, сондай-ақ компьютерге арналған аксессуарлар. Бұлардың барлығына жеңілдік қарастырылған. Газ плитасы, шаң сорғыш пен ұсақ габаритті тұрмыстық техника. Өзіңіздің көңіліңізден шығатын модельді таңдауға тәжірибелі сатушылар көмек береді. Құрметті қала тұрғындары және қонақтары, біздер ақпан айындағы жаппай сатылым туралы хабарлаймыз. Мечта дүкендерінде 10-12 ақпан күндері аралығында қалаған тауарға ұтымды бағамен қол жеткізе аласыздар. Тауарларды қолма-қол немесе бөліп төлеу қарастырылған. Мечта дүкені сіздерді күтеді. Тек қана 10-11 және 12 ақпан күндері. Дүкен мекенжайы Құрманғазы көшесі 69, Орталық базар ауданында. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Естеріңізге саламыз, сізде астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Тек жақсы жаңалықтарды жүздескенше аман сау болайық. Назарларыңызға ақпан айының 10-ын арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында күн құбылмалы, күндізі 20, түнде 25 градус нөлден төмен. Ақтауда қар жауады, күндіз 19, түнде 24 градус аяз. Ақтөбеде күн құбылмалы, күндіз -25, түнде -28 градус. Атырауда күн құбылмалы, сынап бағанасы күндіз 18, түнде 25 градус суықты көрсетеді. Көкшетауда көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 26, түнде 28 градус нөлден төмен. Қостанайда күн ашық, күндіз 27, түнде 33 градус аяз.
Қызылордада жауын шашын күтілмейді, күндіз 16 түнде 25 градус суық. Павлодарда күн құбылмалы, сынап бағанасы күндіз 18 түнде 25 градус аязды көрсетеді. Петропавлда күн бұлтты, күндіз 28 түнде 32 градус нөлден төмен. Талдықорғанда қар жауады, күндіз 10 түнде 13 градус аяз. Таразда қар күтіледі, күндіз минус 4 түнде минус 8 градус. Өскеменде ауа температурасы күндіз 12 түнде 25 градус суықты көрсетеді, қар жауады. Қарағандыда күн ашық, күндіз 21 түнде 26 градус нөлден төмен. Шымкентте күн құбылмалы, жауын шашын күтіледі, күндіз 7 түнде 2 градус жылы. Алматыда күн құбылмалы, күндіз 3 градус нөлден жоғары, түнде минус 2. Елордасы Астанада күн ашық, ауа температурасы күндіз 19 түнде 25 градус суықты көрсетеді.